Қызылорда облысындағы Байқоңыр қаласының 500-ге тарта тұрғыны облыс әкімдігінен жер телімін талап етіп келді. Бұған дейін де олар зымыран құлап, улы гептил сұйықтығы төгілген соң, сол жердегі тұрғындарға жер беріледі деген әңгіме естіген. Тұрғындар мүмкіндігінше ғарыш айлағы аумағынан тезірек көшуді көздейді. Енді ол жердің өзі ауа райы жақсы емес пе? Біздің осы Қызылордамен салыстырғанда әлдеқайда нашар. Мен 20 жылда тұрамын жақта. Сосын енді өзіміздің жақын жылқыштар бар осында. Өзіміздің облыс көлемінен берсе, шамалы ауа райы жақсылап жүрген жылжып керек қой. Бала шаға бар, келешек бар. Жер алуға ниет білдіргендерді әкімдік тарапы қуана қарсы ала қоймады. Оны тұрғындарды түсіруге келген журналистерге шүйліккен полициядан аңғаруға болады. Бұл да халыққа қызмет қылып тұр. Алайда жер телімімен бірге Байқоңыр қаласындағы әлеуметтік теңсіздікті және табиғи жағдайдың қолайсыздығын айтқандар арнайы жасалған тізімге тіркелмей үйлеріне қайтпастай болып келгендерін көрсетті. Жер мәселесімен соған арыз тапсырып жатырмыз Байқоңыр қаласына. Осы қалалық жерден жер береді дегенсін келіп жатырмыз. Неге береді деген жер? Байқоңырдағы қазақтарға. Сояқтағы тұратын қазақтарға жер береді дегенсін келіп жатырмыз. Акиматқа соған қызып қоямыз. Бүгін бермейді ертең бір түбі береді шығармыз деп келіп жатырмыз. Үкімет Қазақстаннан, иә? Именно Қазақстаннан. Қазақстан. Ояқта Байқоңырда орыстарға ғана береді, бізге берілмейді. Қазақтардың ояқта жағдайы жоқ. 2013 жылдың шілдесінде Байқоңыр маңында апатқа ұшыраған Қатон М зымыран тасығышының салдарынан жерге 600 тонна мутагенді гептил төгілген. Міне осыдан бастап сол маңдағы жұртшылық арасында көшу жайы айтыла бастады. Ал мамандар келтірілген шығын көлемін 90 миллион долларға бағалады.